түлкібас ауданда оңтүстік жарық транзит кешілігі шектеулі сертестігіне тиесілі электр жүйелерін ауыстыру жұмысы қарқын алды аймақта сапалы электр қуаты мен қамтамасыз ету жұмысы кезең, кезең мен жүзеге асып жатыр ал жергілікті тұрғындар қайта жөндеуден өткен электр бағаналарының арқасында қыстың күні жарық сөніп қалу электр тапшылығысында қолайсыздықтардың болмайтынына қуанып отыр бағаналарының ә, жаңадан ауыстырып біздің ауылда ә, электр өте бір жақсы әлеуметтік жағы көтеріліп еш уақытта светіміз сөнбеді өшпейді светіміздің орынды өзінің мөлшеріндегі беріп жатқан жаңағы киловаттарын ә, жақсы бұрын істеп жатқан тозантқыштарымыз қалан дейміз ғой солардың бәрі тартпай қалушы еді қазір керемет халық саны көбейіп қазір жан жақтан жер алып о, ояқада жаңадан электр жүйелерін тартып жатыр соған байланысты электр жүйесінен келген адамдар да ай сайын осы жерде ә, тексеру жұмыстары профилактикалық жұмыстарды жүргізіп ә, орынды көңілімізге жағып жатқан жағдайымыз бар биыл инвестициялық бағдарлама аясында оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жаңа талап шабағылы керейт ауылында сегіз жүзге жуық ауыстырды нәтижесінде бекітілген жоба бойынша да атқарылған жұмыстар көрсеткіші елу пайызға жетті биылғы жылы инвест бағдарламасы аясында жаскешу ауылында 10 киловольттық әуе желілері жеті де тоғыз электр сымдары жаңартылды және де жүз елу бес шіріген бағаналар ауыстырылды төменгі нөл төрт әуе желілері үште төрт километр электр сымдар жаңартылды және де ә, жүз темір бетон бағаналарға ауысты ә, және де керейт ауылында нөл төрт киловольттық желілері үште жеті километр электр сымдары жаңартылды аймақта заман талабына сай 14 қосалқы станция бар оның бірі кешу ауылында орналасқан корниловка қосалқы станциясы қуаттылығы 3200 киловольт амперлі трансформаторы бар нысанда крун құрылысы түгелдей жаңаланды ал бұл қосалқы стансия жеті ауылды сапалы жарықпен қамтамасыз етіп отыр корниловка подстанциясы былтырғы инвест бағдарлама аясында толығымен крундары жаңартылып биылғы инвест бағдарлама аясында осы садан шығатын 10 киловольттық лық әжелесі 8-де 902 км шақырым ә, толық мен жаңартылды. Ескі бағаналар ауысып, жаңасымен мен тартылып, осы ауылдың өзінде 0,4 киловольттық лық әжелер бойынша 8-де 300 км әжелерлер ауысып, екі трансформатор қойылды. 100 киловольт амперлік биылғы жылы жаңартылған 8 ктп құрылысының екеуі жабағылы ауылында орнатылды ал елді мекенде 100 жүзден аса абонент бар ауыл әкімінің сөзінше жаңартулардың арқасында аймақ 100% электр желісімен қамтылған қазіргі уақытта біздің жабағылы ауылымыз бойынша мынау бағандар бұрынғы ескі союздан келе жатқан бағандардың бәрі ауысып 200 алпыс баған ауысқан бізде сонымен қатар мынау электр ә, сымының өзі жеті жеті шақырымнан жоғары электр сымдары ауысты оңтүстік жарық транзит мекеме басшыларына инвесткеліп істеліп жатқан жұмыстарына ә, ауыл ризашылығын білдіреді түлкібас ауданында оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен жиырма 21 мың абонент электр энергиясын тұтынады сонымен қатар серіктестік жүзелуге елуге жуық заңда тұлғаны толықтай жарықпен қамтамасыз сетеді. аудандағы инфрақұрылымды тұрақты түрде жаңартып отырған сертестікке қалың ел дән риза әсел мәлік бексаидов александр Капевкен, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі